Армысыздар, қадірменді ағайын, Алау телеарнасында көкейтесті сұхбат хабары, және сіздермен бірге мен Мұқтагүл Тәжімұханова. 23 қаңтар күні Астана қаласында жастар жылының ресми ашылуының үлкен салтанатты жиыны өтті. Онда мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев қатысып, жастарға келелі-келелі тапсырмалар жүктелді, және сол үлкен жиынға қатысушылар биылғы, яғни 2019 жыл жастар үшін үлкен мүмкіндіктердің ашылып отырғанын жария еткен болатын. Біз бүгінгі хабарымызға шақырған қонағымыз Жас Отан жастар қанатының Қостанай облыстық филиалының төрағасы Әлібек Мұхамеджанов. Біз бүгінгі хабарымызда осы жастар жылы жөнінде әңгімелесеміз. Әлібек, сәлематсызбы? Студиямызға қош келіпсіз. Уақытыңызды бөліп келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Енді күні кеше ғана жиын өтті, Астанада оны барлық бұқаралық ақпарат құралдары жария етті. Не түйдіңіз, не ой, пікір сізде қалды? Және Қостанай облысынан да делегаттар барды ғой оған. Иә, расымен де осы елбасының қатысуымен ашылу салтанаты өтті. Жастар жалпы қуанышты өте, өйткені көп мүмкіншіліктер пайда болатын болады. Жастарда деген көп деген жобалар бар өздерінде. Иә. Жүзеге асырайын деп жатқан мысалы. Сол үшін енді рахметтерін де айтып жатыр елбасымызға, комментарий жазып желілерде. Сол біздің облысымыздан жалпы 10-12 адамдай барды. Және басқа аймақтардан да делегаттар болды. Жас Отан жастар қанатына келетін болсақ, біз осында облыс әкімдігінде отырдық, қарадық бәріміз, бүкіл жастар, бүкіл облыстың белсенді жастары. Яғни республикалық деңгейде ашылу салтанатында біздің республикалық төрағамыз болды, және орынбасары Мәулен Сағатханұлы болды. Сол жобаларға енді келетін болсақ, көптеген жоба сол жерде сөз сөйлеген жастар әр өңірден келді, иә? Біреулер жер сұрады Астана маңынан өздерінің жобаларын іске асыруға, біреулер гранттар жас ғалымдарға көбейсе деді. Олардың барлығын, олардың пікірлерін мемлекет басшысы назардан тыс қалдырмай сол мезетте шешіп берді ғой. Иә. Елбасымыз 4 нақты тапсырма қойды. Үкіметке олар, яғни баспана мәселесі шешілсе деп, мысалы, жастарға республикалық маңызды қалалардан басталатын болады. Ол, яғни Астана, Алматы, Шымкент қалалары. Енді біз аймақтарда сеніп отырмыз, болашақта бізге де келеді деп осындай мүмкіншілік. Өйткені жастар көбісі қала бермейді ғой, мысалы, оқу орындарды бітіріп Алматыда, Астанада дегендей. Көбісі өздерінің аймақтарына барады, өз қалаларына облыстық деңгей бар. Яғни оларға да мүмкіншілік керек, оларға да пәтер керек, мысалы, жалдамалы болса да. Сол енді бірінші мәселе бойынша. Екінші мәселеге тоқталатын болса, ол волонтерлық істі дамытуға ерекше мән берді. Еріктілерді, яғни біздің облыста көбісі қарттар үйіне барады, көмектеседі, мысалы. Балалар үйіне барып көмектеседі, мысалы. Сосын жыл сайын акциялар өткізеді, яғни 10 мамырға қарай, мысалы. Соғыс ардагерлерінің үйлеріне барып, үйлерін тазалап, мысалы, сондай түрлі акциялар өткізеді еріктіміз. Еріктілеріміз. Сонымен қатар мемлекет басшысы атап өтті, бұрынғы кезде өздерінің сол жас кездерінде студенттік жасақтар болады, студенттік отрядтар дейміз ғой, құрылысқа көмек береді, үлкен бір сондай қозғалыстар болды ғой. Иә, ондай болды. Биыл да жастар жылына байланысты көптеген қаржы бөлінеді, соған байланысты сондай заманауи отрядтар құрылады. Міндетті түрде ондай жасақтар, қозғалыстар болады. Студенттер қозғалысын жандандыруды, бірақ сол неге қатысушы атап өтті. Түсінікті. Құрметті көрермендер, осы тақырыпқа әзірлеген мини материалымыз бар еді, соған назар аударайық.
Жиынға Қазақстанның жас көшбасшылары жиналды. Біреулер ауыл шаруашылығында, басқасы жаңалық ашқан, ал кейбіреулер әлемдік спортты бағындырғандар. Мәселен, Дамира Пернебекова Шотландияда білім алып, ол бүгінде Назарбаев университетінің докторанты, баламалы энергетиканы меңгеруде. Жастар жаңа өнертабыстар, жаңалықтар ашу үшін ғылымға бет бұруда. Сізге өтінішімді жеткізуге рұқсат етіңіз. Жастар жылында маңызды жаңалық ашқан 100 жас ғылымға арнаулы грант жарияланса, барлық инвестиция мен зерттеулер алдағы 10 жылда өз-өзін ақтап, біздің мемлекеттің дамуына жақсы серпін беретініне сенімдімін, дейді Назарбаев университетінің инженерия мектебінің докторанты Дамира Пернебаева. Жас ғалымдарға өз идеяларын өмірде іске асыруға көмектесу қажет. Мен өзім бұнымен айналысып, үкіметке осы сұрақтарды қарауды тапсырамын. Осы мақсатта үкіметке жас ғалымдардың зерттеулерін қаржыландыруға гранттарды жыл сайын 3 миллиард теңгеге көбейтуді тапсырамын, дейді Нұрсұлтан Назарбаев. Лично собираюсь этим заниматься и рекомендую правительству специально рассмотреть эти вопросы. К этому процессу подключится и Назарбаев университет. С этой целью поручаю правительству увеличить грантовое финансирование фундаментальных и прикладных исследований молодых ученых на 3 миллиарда тенге ежегодно. Жастар бүгінде бет бұрған тағы бір сала елімізде волонтерлікті дамту. Экспо 2017 халықаралық көрмесіне және қысқа универсиадаға 9 мыңнан астам адам жұмылдырылды. Волонтерлік желі өсіп жатыр. Жастар мұқтаж жандарға тегін көмек беруге дайын. Біз волонтерлер жастар жылына тек үлкен мүмкіндік деп қана емес, үлкен жауапкершілік деп қараймыз. Жастар жылында Алматыдағы еріктілердің тәжірибесінде жалпы республикалық студенттік қозғалыс, волонтерлік қозғалысын құрып, ашық жүрек жобасын іске асыруды ұсынамын. Ол іске жаңа адамдарды тартып, жас еріктілердің бірыңғай базасын құруға, мүгедектерге, зейнеткерлерге, жетім балаларға, жалғызілікті және үйсіз жандарға көмек беруге септігін тигізеді, дейді волонтерлар лигасы филиалының төрайымы Айсұлу Ерниязова. Студенттер ерікті түрдегі қайырымдылықтың қуатты ресурсы болып табылады. Үкімет волонтерлықпен айналысатын оқу орындарында оқитындарға шәкіртақыны көтеруге жұмыстануы тиіс. Біз шамамен 30%-ға көбейте аламыз. Бұл студенттерге айтарлықтай көмек және халыққа пайда, дейді мемлекет басшысы. Благотворительность правительства должно поработать над тем, чтобы повышать стипендии тем учащимся вузов, которые занимаются волонтерством. Примерно на 30% мы можем это сделать. Это существенная поддержка для студентов и польза для населения. Мемлекет басшысы үкіметке және олигархтарға жастардың стартап жобаларын қолдау қорын құруды тапсырды. Елбасы атап кеткендей, жеңілдікпен қаржыландыруға ие болатын жобаларды іріктеуге тек холдингтер, ұлттық компаниялар мен кәсіпкерлер ғана емес, жастардың өздері де қатысуы тиіс. Хабарымызды жалғастырамыз. Бүгінгі тақырымыз биылғы жастар жылына арналып отыр. Ал студия қонағы Жас Отан жастар қанатының Қостанай облыстық филиалының төрағасы Әлбек Мұхамеджанов. Әлбек, әңгімемізді ары қарай жалғастырамыз. Енді сіз енді осы Жас Отан жастар қанатының облыстық филиалының төрағасысыз. Қазіргі таңда Жас Отан жастар қанаты немен айналысып жатыр? Қандай жобаларды іске асырды? Өткен жылғы жұмыстарға да тоқталсаңыз. Жас Отан жастар қанатының жобаларына келетін болсақ, ол бастау бизнес деген жобасы болды бізде. Мысалы, 2018 жылы оған 285 өкілі кәсіпкерлердің негізгі оқу курстарынан өтті. Жас Отан жастар қанаты жастар ауылға партиялық жобасы да аясында өз кәсібін ашқысы келетін жастарға өз қолдауын көрсетеді. Сосын English for жастар мысалы жақсы жоба өтті биыл. Оған облысымыздан 10 ерікті қатысты және бір шетел ерікті қатысты. Пәкістаннан келген азамат Мухаммад Фарук Ансари деген есімді жігіт. Өзі IT мамандығын бітірген, бірақ осында ағылшын тілін үйретуге келді. Федоров ауданында 2 ай тұрды. Оған біз, яғни партиядан пәтер таптық, тұратын жер таптық. Сосын түгел қамтамасыз етті партиядан. Шығындарын, шығындарын түгелдей барып келуін, мысалы қалаға, сосын қайтадан ауданға, соған да қаржы бөлінді. Жалпы оған жоба ұнады. Бізге кетер алдында айтты, егер келесі жылы English for жастар өткізсеңіз, қайтадан шақырыңыз, деп. Қазақстан өте ұнады.
биылда өткізейін деп жатырмыз. Осы жақында ғана білдік. Осы English for жастар жобасын көктемде немесе күзде деп өткізейін деп жатырмыз. Әлі шешкен жоқпыз қашан екен. Бұйырса енді көктемде өткізіп тастайтын шығармыз. Өйткені күзге кішкене жаздан кейін студенттер қиындау жинауға. Сол үшін шақыртамыз қазір өткізсін деп. Енді біздің 10 еріктімізге келетін болсақ, осы жылы, 18 жылы өтіп кеткен олар көбісі педагогикалық университетінен, Сұлтанғазин атындағы. Екі еріктіміз мемлекеттік университет, Байтұрсынов атындағы сол жақтан болды. Бір жігітіміз Жітіқара қаласында өткізді, Дегетаев Әділ. Және екі қызымыз Арқалықтан ерікті болды, олар Торғай өңіріне барып, сол жақта мектептерде ағылшын тілін үйретті. Демек, бұл жобаның мақсаты оқушыларға, жастарға ағылшын тілін үйрету ме? Иә, жастарға ағылшын тілін үйретеді, тегін, ерікті ретінде. Жастарды үйрету болғанда жазу емес, көбісі сөйлеу. Өйткені біздің мектебімізде мысалы ағылшын тіліне келетін болсақ, көбісі жазады, сосын ережен жаттайды, оқиды болды, бірақ сөйлемейді. Олардың ең басты мақсаттары мысалы адамды сөйлетіп үйрету ағылшын тілінде. Екі айдың ішінде жоба кереметте өтті деп ойлаймын. Өйткені бұрын сөйлемеген балалар қазір деңгейлерін жақсы көтертті, ағылшын тілін жақсы меңгеріп жүр, жақсы сөйлеп жүр қазір. Әсіресе Федоров ауданында, осы шетел еріктіміз болған жерде, өйткені ол кісі орысша білмейді, мысалы қазақша білмейді бірде бір сөз. Тек ағылшын тілінде ғана сөйледі, балалар жақсы үйренді сол маңайда, сол аймақта. Солай, English for жастар жобасы. Сонымен қатар облыстық филиал мүмкіндігі шектеулі азаматтармен жұмыс істедік біз. Үміт, Надежда, мысалы, сосын Рауан деген қоғамдық бірлестіктермен хендмейд бұйымдарын ұйымдастырдық біз, өткіздік. Сосын өткен жылдың мысалы Digital Nation деген жоба бар бізде тағы. Ол жерде, яғни Digital Talks атты дискуссиялық алаңын өткіздік. Кәсіпкерлік ақпараттандыру мәселелері бойынша сарапшылармен бірқатар кездесулер өткізді. Сонымен қатар бизнес ментор, ол яғни кәсіпкерлер арасында 10 шақты ментор анықтадық. Солар мобильді қосымша арқылы мысалы кәсіп ашамын деген адамдарға, жастарға, яғни консультативтік көмек көрсетті. Сол. Демек, жас кәсіпкерлерге көбіне көмектесесіздер, иә? Көбінесе Жас Отан жастар қанаты боласын, көбісі жастармен жұмыс істейміз біз. Сол жастар қандай кәсіп ашып жатыр бүгін? Бүгінгі таңда ма? Көбіне. Қандай іске барып жатыр олар? Қазір қызығушылық IT кластар мысалы ашылып жатыр. Соған жастар көбісі қызығушылық нетеді, өйткені жаңадан келіп жатқан нәрсе бізге. Робототехника сияқты нәрсе мысалы. Көбісі қызық емес, мысалы мынандайлар, басқа салаларды айтамын, қызық емес, оларға мынандай робот сияқты өзіміз жасаймыз, қолымен жасағымыз келеді мысалы деп, соған талпынып жүр мысалы олар, өзіміз жасаймыз деп, соны үйренгісі келіп жүр. Сол. Тағы да қандай жобаларды қолға алып жатсыздар? Биылды қалай бастап жатсыздар? Жастар жасудан жастар ғана алдарыңызға қандай жоспарлар қойып жатсыздар? 2018 жылдың соңында осы желтоқсанның ортасында білім орталығы ашылған болатын. Лев Толстой атындағы облыстық кітапханамызда. Ол жерге мысалы жастар келіп өздерінің диалог алаңын өткізсе болады, сосын өздерін не істесе де болады, өйткені бос уақыттарын тиімді пайдалану, иә, мысалы сосын үйде отырып сабақ істей алмаса, ол жақта компьютерлерді орнатты, ол жақта ойындарды орнаттық, мысалы шахмат, тоғызқұмалақ дегендей.
интерактивтік тақта бар ол жақта, мысал, бәрін стелі жастар ол жақта, жылы оның кіші, мысал, кітапхана болғасын, бүкіл керек әдебиеттердің бәрі, мысал, интернеттен табылмайтын нәрселер де бар, мысал, кейбір кітаптар әлі аударылған жоқ әлі электрондық нұсқаға. Соларды да қолдан алады, мысал. Сол, бейіл енді облыс әкіміз бұйырса 30 миллиондай қаржы бөлетін болады. Өйткені біз білім орталығын ашқалы тек бір бұрышында ғана аштық. Ал енді осы ақшаға бүкіл бірінші мен екінші қабатты жасап, сол жоспарланды бізде ремонт жасауға. Қапқанында модернизация. Әр қарай, демек, жетілдіресіздер, е, осы жобаны? Е, осы жобаны. Оған қаржы да бөлінеді? Е, ол ерсайынды жазда шығар. Осы жылдың, 2019 жылдың жазында. Сонымен қатар, мемлекет басшысы кешегі үлкен жиында стартап жобаларды, е, қолдайтындарын жеткізді. Стартап жобаларына келетін болсақ, оған көп көңіл бөлінеді, өйткені қазір бәрі неге ауысып жатыр ғой электрондық нұсқаларға, приложение, әртүрлі сайт мысалы. Соған көп көңіл бөлінуде, көп қаржы бөлінуде қазір. Егер мысалы жастардың бір нелері болса, пландары мысалы, мынандай приложение ашқан деген, яғни өзінің проектісін жасап істей алады, ақша бөлінеді оған. Аудандарда сіздердің филиалдарыңыз бар? Аудандарда бар, е, бүкіл 16 ауданда бар, Қостанай облысында. Жастан жастар қанатының. Оларда жұмыстарын, өз жұмыстарын істеп жүр. Мысалы, Астанадан тапсырма келеді бізге. Біз оны осы облыс деңгейінде бәрін жасаймыз. Нақтырақ айтқанда енді, аудандағы ауылдағы жастар немен айналысып жатыр қазір? Нақтырақ айтқанда сол бүкіл жобалар, сол English for жастар жобасы болсын, мысалы, ерікті мысалы барды Федоров ауданына. Ол жақтың төрағасы оны кездестіріп, оған бәрін көрсетіп, оған көмектесіп, сондай жұмыс атқарып жүр бізде. Сосын білім орталығына мысалы жаңа айтып кеткендей, облыстық деңгейде аштық біз. Кейбір неде райондарда да бар білім орталығы. Жоспар бойынша осы жылдың соңына дейін бүкіл райондарда ашуымыз керек білім орталығын. Қазіргі таңда осы бүгінгі күнге дейін алса ол Аманқарағайда бар. Сосын Майкөл деген осы Затаболдың жанындағы. Сосын үшіншісі не жақта? Октябрьский, Қарасу ауданында. Енді осы жақында ғана Денисовты ашылған болған, осыдан екі күн бұрын. Енді көбейіп жатыр сол білім орталықтары. Жастар енді сол жақта жиналып, өздерінің сол жаңадай айтып кеткендей өз жобаларын шеше алады, өздерінің диалог алаңдарын өткізе алады сол жақта. Солай. Расында да пікірталас алаңы, иә, бір кезде жанданды бізде. Иә. Дебаттар, иә, пікірсайыстар көп болды. Ал қазір бір бәсеңсіп қалғандай осы бір жоқ. Қараша айында 2018 жылы Қостанай мемлекеттік педагогикалық университетінде дебат өткізген болатын біз Жас Отанның кубогіне. Жеңген команданы біз неге жіберген болатын біз Қызылордаға республикалық дебатқа. Бірақ өкінішке орай басқа команда алатын болды орынды ол жақта. Бірақ дебат жақсы өтуде жалпы бізде. Оқу орындарында көбінде, е, олай қалыптасқан? Иә, жоғары оқу орындарында, әсіресе. Ең мықты командалар сол Қостанай мемлекеттік педагогикалық университетінде, мемлекеттік университетте ең мықты деген командалар. Қазіргі таңда жастарға сенім артып отыр ғой мемлекет басшысы. Болашақ жастардың қолында, ертең осы мемлекетті де басқаратын сол жастар. Қазіргі таңда өздеріңіз сияқты жастардың арасында бір идея сұңғыш, көздері жанып тұрған, болады ғой бір жаңашыл жастар көп пе? Иә, әрине көп ондай жастар. Өздері тартылып жүр, өздері бізге Жас Отанға келіп,
өздерінің идеяларын айтып, осылайды, осылай істегіміз келетті, біздің есігіміз ашық, әрине олармен сөйлесіп жүрміз, оларды тыңдап, бірге жұмыс атқарып дегенде, мысалы, бірінші, екінші курстың студенттері әсіресе олар жас болғасын. Ауылдан келген. Ауылдан келген, иә, жанып тұр олар қалада бірден істегісі келіп, осылай бір орында отыра алмай дегенде. Сол, бізге келіп, бізбен бірге жұмыс істеп жүр қазір. Көп деген жобаға қатысып, егер мысалы бір іс-шара өтсе, өздері қатысқылары келеді, өздері келіп, біз қатысайық деп. Осыдан 23-ші қаңтар күні ресми түрде ашылғанда, мысалы, 10 шақты баланы бізбен бірге көрген осы салтынан. Тыңдады. Иә, тыңдады, иә. Сонда көздері жанып, қуанып, әсіресе көмектесем дегенде, қаржылай көмек болады дегенде, біздің жобамыз іске асатын болды деп қуанып жүрген солай. Енді шынымен де бізге келсе, қаржылай осындай көмек дегенде, бүкіл жобалардың бәрін жүзеге асырамыз өз деңгейімізде. Демек, мемлекеттен сіздерге қаржы бөлінеді? Иә. Бізге болғанда облысқа биыл 307 миллиондай қаржы бөлінейін деп жатыр осы жастарға. Енді көреміз қандай жобаларды бірінші жүзеге асыратынымызды. Әлі дұрыс кездесіп, сөйлескен жоқпыз. Осы жақында кездесеміз, бәрін шешеміз, неден бастайтынымызды. Қаржылай көмек жақсы болады. Демек, қандай жобаларға басымдық беретіндеріңіз әлі нақтыланған жоқ, солай ма? Әлі нақтыланған жоқ, иә, осы. Осының бәрін шешеміз енді кездесіп, управление по вопросам молодежной политики, солармен бірге. Демек, сол басқармамен тығыз байланыс жасайсыздар ғой? Иә, әрине. Өйткені олар мемлекеттік басқарма ретінде, біз партия жақтан. Тағы да қандай мемлекеттік органдармен жұмыс жасайсыздар? Жұмысшы жастар бар бізде сонымен қатар, иә? Студент жастар деп бөлінеді. Жалпы жастарға келетін болса, бізде облысымызда 177 мың жас адам тұрады. Олардың ішінде жас отандықтар саны мысалы 5833 адам. Оның ішінде ауыл жастарына келетін болсақ 84 мың адам. Қала жастары 92 мың адам. Жас отан жастар қанаты техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарында 43, жоғары оқу орындары базаларында 7, орта білім беру ұйымдарында 43, кәсіпорындарындағы бөлімшелер саны мысалы 17, мектеп бөлімшелерінің саны 9, солай облысымыздағы алдыңғы қатардағы бөлімшелердің қатарында олар Арқалық қаласы, Лисаковск қаласы, Жітіқара ауданы, Алтынсарин, Амангелді, Жангелді, Таран, Сарыкөл, Федоров аудандарының бөлімшелері алда келе жатыр мысалы. Есептік кезеңде 2639 шаралар өткізілді. Оның ішінде 19 республикалық деңгейде, 2015 конференция, форум, 272 семинар-тренинг, кездесу, 200 дөңгелек үстел сияқты акция, 146 спорттық, яғни, және 143 қайырымдылық, мысалы, және 155 еңбек десанты, сенбілік, субботник, және 133 интеллектуалдық шаралар өткізілген болатын. Солай. Жалпы жақсы жұмыс істейтін аудандар бар, иә, сіз қалалар бар айттыңыз, иә, көш басында келеді, иә, жастардан жастар қанатының бөлімшелері, мана сіз атап өттіңіз ғой. Иә, иә. Осы атап өткенде жаңағы Арқалық, Лисаковск қалаларға келетін болсақ, және аудандар сол Федоров, Сарыкөл, Таран аудандары өте белсенді, өйткені жастар көбірек ол аудандарда. Сол үшін жұмысты жүргізіледі жақсы. Жастар өздері талпынады, өздері істегісі келеді.
Тағы да енді сіз бағдарламамыз енді аяқталып қалды, сондықтан да ой түйік деген келеді. Жалпы осы кеше үлкен ресми жиыннан кейін сіздер бас қосқан жоқсыздар ғой әлі? Бас қосқан жоқпыз, бірақ сол күні шамалы өзіміз сөйлестік, енді қуанып, қуанып дегендей, жаңа балаларды айтып кеткендей, бәріміз қуанып жатырмыз, егер осындай көмек бәрі елбасымыз айтып кеткендей көмек болса, сондай бәрі жақсы болады деп ойлаймыз, деп үміттенеміз. Әсіресе жаңа айтып кеткендей, Астана, Алматы, Шымкент қалаларына жылына 1000-нан пәтер салынса, бізге де ондай келетін шығар деп, өйткені жастар өздерінің аймақтарына келгісі келеді, оралғысы келеді, өз аймақтарында жұмыс істегісілері келеді. Мысалы осындай мүмкіншілік енді болса, болашақта деген ойда. Жалпы жастарға айтып кететінім, биыл жастар жылы деп елбасымыз жариялады. Егер өзіңіздің жобаларыңыз болса, мысалы Жас Отанның есігі әрқашанда ашық, бізге келіп өз жоспарларыңызбен бөліссеңіз де болады. Сізге қолымыздан келгенше бәрін істейміз, бірге жұмыс жасаймыз деп үміттенемін. Демек, сіздер есіктеріңіз ашық, кез келген жастың идеясын, пікірін, ойын тыңдауға және оны қаржыландыруға да, дейсіз ғой. Әлібек, бізге берген уақыт аяқталып қалды, сондықтан да студиямызға келіп, осы Жас Отан жастар қанатының жұмысы жөнінде кеңірек әңгіме еткенімізге алғысымызды білдіреміз. Алдағы уақытта жоспарларыңызға сәтті іске асындаймыз. Ал құрметті көрермендер, осымен хабарымыз аяқталды. Бүгінгі студия қонағы болған Жас Отан жастар қанатының Қостанай облыстық филиалының төрағасы Әлібек Мұхамеджанов болған еді. Мен сіздермен қоштасамын, аман сау болыңыздар.